Жалғастырамыз. Індетке қатысты ахуалдың ұшығына байланысты еліміздің бірқатар аймақтарында карантин күшейтіліп жатыр. Бұған дейін тек аймаққа кіретін қақпаны бекітіп, көліктің кіріп шығуына тыйым салса. Енді қоғамдық көліктер тоқтатылып, адамдардың үйден шығуы да шектеліп жатыр. Еліміздің батыс өңірінде карантиннің жаңа тәртібі бүгін енгізілетін болса, Тараз, Қарағанды мен Семей қалалары түннен бастап карантинге толық жабылады. Аймақтағы жағдайды тілшілеріміз айтып берсін. Бүгін таң сәріден бастап Шығыс Қазақстан облысының қос шаһары Семей мен Өскеменде карантин күшейтілді. Тіпті көшеде көлік тұрмақ жаяу адамның да себепсіз жүруіне тыйым салынған. Ол үшін тұрғындардың қолында рұқсат қағазы болуы тиіс. Ал ол бір жапырақ қағаз жұрттың азық-түлік дүкендері мен банкке және медицина мекемелеріне баруға ғана жарамды. Азық-түлік дүкендері мен дәріханаларға ашық. Қалған қызметтер түгел тоқтаған. Сонымен қатар бүгіннен бастап шаһар ішіндегі қоғамдық көліктердің саны да 36% азайды. Яғни автобустар ертеңнен бастап жаңа бағыттағы кестеге көшеді. Олар таңғы 7-ден кешкі 20:00-ге дейін ғана адам тасымалымен айналысады. Өйткені тұрғындардың кешкі сағат 9-дан кейін үйден шығуына тыйым салынған. Еще раз прошу принять радикальные меры. Мен сіздерден карантиндік шектеулерді қатаң сақтауды сұраймын. Бұл вирустың таралып кетпеу үшін қажет. Сондықтан бәріміз бірігіп, оның алдын алуымыз керек. Семей мен Өскеменнің тұрғындары бізді түсінді деген ойдамын. Ақтауда таңнан бері көше жым-жырт, карантин күшейтіліп, мұнда да қоғамдық көлік қатынасына тыйым салынды. Жұмысқа баратындар тек таңғы 6-дан 9-ға дейін жеке көлігімен қызметіне жетуіне, ал кешкі 6-дан 9-ға дейін сол көлігімен үйлеріне қайтуына рұқсат берілген. Ал медицина қызметкерлеріне қауіпсіздік үшін бөлек жағдай жасалыпты. Барлық медицина қызметкерлер Ақтау қаласының іргелес ауылдарында орналасқан, Сайын болсын, Ақшұқыр болсын, Мұнайлы ауданында орналасқан медбикелер, техничкалар, санитарлар, дәрігерлер барлығы бөліп көлікпен әкімдіктің ұйымдастыруымен тасымалданатын болады. Дәрігерлер, медициналық ұйым қызметкерлері бөлек жүреді. 4,5 сағаттан кейін Тараз күшейтілген карантин тәртібіне көшеді. 7 жерден блок бекет қойылып, іштен тас түйін бекінеді. Бұл қауіпсіздік шарасы. Тек азық түлік пен дәрі-дәрмек және де құрылыс заттарын тасымалдаушылар, сондай-ақ дихандарға еркін қатынауға рұқсат етіледі. Әзірге тұрғындардың қалаға кіріп шығуларына толық мүмкіндік беріліп жатыр, бірақ әр өткен көлік жүргізушісі мен жолаушы туралы дерек жазылып алынады. Айта кететін жағдай, бекеттерге бақылау камерасы қойылған. Мұндағы қозғалыс арнайы штабтан бақыланады. Жеке көліктер мен жаяу жүргіншілерге көшуде себепсіз жүруге тыйым салынады. Күшейтілген карантин елді аса дүрліктіре қоймаса да, көбі азық-түлік алу үшін дүкендерге ағылып жатыр. Ертең не болады, бүрсі күн не болады, оны біз білмейміз. Сол үшін запас жинауымыз керек. Запас болу керек үйде. Қазір енді қанша сомаға сауда жасадыңыз? Енді қазір 4700-ге сауда жасадым бар ақшама. Әлі пенсия түскенегі жоқ, пенсия түскенеген одан көбірек алам деп ойлаймын. Карантинге жабылған Шымкенттің бүкіл саудагерлері бүгіннен бастап электронды төлемге дайын болу керек. Дүкен мен базардың өзінде ірі зат түгілі нан алушы да кез келген банктың картасымен сауда жасауы тиіс. Вирус ақша арқылы жұғады деген Шымкент белгі осындай жаңашылдық енгізген. Бірақ бұған саудагерлер дайын болмай шықты. Сатушылардың сөзінше карта қабылдайтын терминалдардың құны бірден қымбаттап кеткен. Көтермейді оны. Қайдан көтереді? Біз 6-дан 10-ға дейін істеп жатырмыз. Мес аналог төлеп жатырмыз. 10 теңге 5 теңге көреміз бұл нандан. Оған біздің кассовый аппаратқа қалтамыз көтермейді. Қарағанды облысында ертеңнен бастап 5 қаладан өзге аудан орталығымен тағы 5 ауыл карантинге жабылатын болды. Енді Ботақара, Мұстафин, Петровка, Үштөбе, Доскей және Көкпекті ауылдарына кіріп шығуға болмайды. Сонымен қатар осы елді мекендерде жолаушылар тасымалы толығымен тоқтайды. Себепсіз көшеде жаяу жүруге де рұқсат жоқ. Тұрғындар өздері тұратын немесе жұмыс істейтін жерлерден 1500 метр жерге ғана дүкен мен дәріханаларға бара алады. Аса қажеттілік пен банк немесе емханаларға баруға рұқсат етілген. Саябақтар, гүлзарлар мен ойын алаңдары тегіс жабылады. Ал полиция патруліне көшеде жүрісінің жөн-жосығын түсіндіре алмағандар 26 000 теңге айыппұл арқалайды немесе 15 тәулікке қамалады. Тұрғындарды ертеңнен бастап әсіресе қоғамдық көліктің тоқтайтыны алаңдатып отыр. Таксиға ақша жоқ қазір халықта. Қалай таксимен жүреді ол?
автобус нөзіне әзір жүгінде. Қалықтасы жоқ көк әдір, бәрін құптады. А, беріп атқан нелер ол берілген жоқ. 42500. Болу керек тіршіліксіз болмайды, жағдай. Құптады нам бәрін. Бірер сағаттан соң нақтысын айтқанда кешкі сағат 9-да Ақтөбеде тыныштық орнайды. Осы уақыттан бастап облыс орталығында карантин тәртібі күшейтілмекші. Бұған дейін шаһарға кірер қақпа жабылса, енді қала ішіндегі көлік қозғалысы шектеледі. Сондай-ақ барлық жұмыс орындары тоқтайды. Мекемелерге қашықтықтан жұмыс істеу тапсырылған. Тек тұрғындардың тіршілігіне тікелей байланысты коммуналдық кәсіпорындар мен зауыттар ғана жабылмайды. Ал қоғамдық көліктер тек үш мезгіл қаланы аралап шығады. Онда да таңғы 8 мен 10-ның арасында, түскі үзіліс кезінде және кешкі 6 мен 8 арасында. Көшеде бейсауат жүруге болмайды. Тәртіп сақшылары тексеруді күшейтеміз деп отыр. Үйіне сыймай ергіп далаға шыққандарды алдымен ескертіп, тыңдамаса айыппұл салады. Қамаптастамақшы. Қала ішінде көлік қозғалысын тоқтатып, карантин тәртібін күшейтпеген әлі біраз аймақ бар. Бірақ ондағылар да осындай шешім қабылдауға мәжбүр болатын сияқты. Өйткені індет жұқтырғандар саны күн санап артып келеді. Бұрынғыдай вирус тек шетелден келгендер ғана емес, қала ішінде ауыл аймаққа да таралып жатыр.